Алматыда Сабантой мейрамы тойланды. Үш күнге созылған шарада ұлттық аспаптар ойналып, 70-тен аса отандық дизайнер ұлттық киімдерін ұсынды. Зергерлер бұйымдарын жәрменкеде таныстырды. Тіпті Қырғызстаннан, Түркменстаннан, Тәжікстаннан келген шеберлер де бұл жәрменкеден тысқары қалмады. Сабантой негізінде баяғыдан ежелден келе жатқан мейрам. Ауыл шаруашылығында оны жақсы біледі адамдар, әлі де тойлайды. Ал бізді қалада өскен адамдар, қалада тұратындар көбі білмейді екен. Бұл жылы біздер тек қана киім-кешекке емес, сабантой болғандықтан біздер тамаққа да көп көңіл бөлдік. Киізді біз жаңаша қылып шығарып жатырмыз. Дәстүрлі өнер болғанмен біз жаңа қазіргі заманға сай қылып жасаймыз, бірақ өзіміздің ойы өрнегімізді саламыз оған. Қазақтар негізі киімге осындай өсімдік оюларды көп салған, оны сондай ақ ниетімен өсу өркендеу деп салады екен. Міне мынандай мысалы, өсімдік оюлар киімде көп кездеседі. Оны енді бұрын кестелеп салған ғой, біз оны осы киізге әрлеп, кішкене заманауи қылып, мынандай әр түрлі түспен, мысалы, біресе жібекпен қосып, жұқа киізді жібекпен қосып жасаймыз. Биыл үшінші рет ұйымдастырылған сабантойдың мақсаты түркі халықтарының ежелгі дәстүрін насихаттау. Елімізде 42-тің 15-і мен 25-і аралығында Франция елінен қонақтар келді. Бір апта Алматыда болған шетел азаматтарының келудегі басты себебі екі ел халықтары арасындағы достықты, халық мәдениетін таныстыру арқылы нығайту. Бұл делегацияны басқарып келген Рен Алматы бауырмашылығының Франциядағы төрайымы Жанар Авар Төребаеваға алғыс айтамын. Біздің екі жақты қарым-қатынастарымыз шын мәнінде достық рухында дамып келеді. Тіптен соңғы жылдары оның өсу қарқыны үздіксіз артып отырғанын айтуымыз керек. Алматыдағы Франция бас консулы мен Астанадағы Францияның елшілігі осы жобаны ары қарай қолға алып, дамытамыз деген ойдамын. Бар күшімізді салып, Қазақстанға франкофонияның дамуына зор үлесімізді қосамыз. Францияның Рен қаласына тұрып жатқан қандасымыз Жанар Авар Төребаева бірнеше жыл бұрын Алматыда француз тілі сыныптарын ашу жұмыстарын қолға алған. Бүгінде сол жұмыс нәтижесінде біраз шаралар атқарылып, бірнеше сынып, мектепте француз кабинеттері ашылған. Соның бірі номері 181-ші жалпы білім беретін мектепте ашылған француз кабинетін айтуымызға болады. Не үшін француз тілін біз дамытқымыз келеді Алматы мектептерінде, себебі мен өзім сол жақта 24 жыл өмір сүріп жүргендіктен ол жақтағы жоғарғы оқулар өте мықты болады. Сондықтан Қазақстанның оқушыларына ол мүмкіндік берсе, Қазақтың оқушылары, жастары дамыған елдерге барып білім алса екен деген арманда істеліп жатқан жұмыстар. Бұл тек жаңағы оқу мүмкіншілігі емес, бір бірінің мәдениетін, достықты дамытуға да әсер етеді. Мектебімізде осы пәнді дамыту үшін, осы тілді дамыту үшін елшілік және де Францияның Алматы қаласы мен бауырлас Рен қаласы комитеті қазіргі таңда осы кітаптар мен әдістемелік оқулықтарды әкеліп біздің мектебімізге көмек жасап отыр. Бұл да болса екі елдің арасында үлкен қарым-қатынас, мәдени тарихи қарым-қатынас деп ойлаймын. Себебі біздің Алматы қаласының әкімдігі мен Рен қаласының әкімдігінің арасындағы бауырмасылық осы біздің мектептердің де және университеттердің жалпы халықтардың мәдени тарихи алмасуына үлкен жол ашып отыр. Қонақтарды ерекше қарсы алған мектеп ұжымы әр кабинетті жеке таныстырып, кітапхананы көрсетті. Тіл мерекесі қарсаңында тұспа-тұс келген қонақтар оқушылардың аталмыш мерекеге орай ұйымдастырған салтанатты кешін көрді. Мен Қазақстанға 5-ші рет келіп отырмын. Бұл жер маған өте ұнайды. А себебі Қазақстанның Франция сияқты бай мәдениеті бар. Сондай қазақ халқының бойындағы кеңдік пен дархандық, жомарттық қасиеттер елден ерекше қонақжайлық дәстүрін айқын көрсетеді. Бұл елге әр келген сайын өзіме жаңа нәрсе ашамын. Өркениетті ұлт ең алдымен тарихымен, салт-дәстүрімен, әдет-ғұрпымен мақтанады. Елімізге келген шетелдіктер Қазақ жерінің көрікті жерлерін тамашалап, ұлттық аспаптарымыздың жоғары орналасқан мультимедиалық дәстүрлі музыка орталығын көрді. Қазақстан Республикасының ұлттық кітапханасында қазақ фотожурналистикасын дамытуға елеулі үлес қосқан
фотожурналист Сайлау Пернебаевтың 85 жылдық мерейтойы қарсаңында «Ақ пен қара» атты фотокітабының тұсау кесері мен жеке шығармашылық фотокөрмесінің ашылуы өтті. Бұл суреттердің барлығы сонау сол 64 жылдан бері қарай, яғни 60 жыл алдың бұрынғы түсірілген тарихи суреттер бүгін қойылып отыр. Енді бір жылдың аясында осы бүгін тұсау кесер болғаннан кейін Астанада кітаптың таныстырымы болады, және өзінің туған жері Түркістан облысында да кітаптың таныстырымы үш жерде өтеді. Келесі жылы Сайлау Пернебаев атында фотобайқау жарияланады. Қас қағым сәт деген одан кейін барып, келесі жылы сол үлкен 85 жылдығына арналған конференция болады, ғылыми конференция. Ол Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне жоспарланып отыр. Шараға отбасы, зиялы қауым өкілдері, фотожурналистің замандастары, көз көргендер мен әріптестері, шәкірттері қатысты. Отырғаны, бұның өзі де үлкен бақыт. Бәрібір енді бәрімізде ол жерде бақша жүрген жолаушымыз ғой. Кітапты ұл қыздары және шәкірті Асылхан Әбдірайымұлы құрастырған. Бұл фотоальбомда Бауыржан Момышұлы, Дінмұхамед Қонаев, Мариям Хакимжанова, Әбдіжәміл Нұрпейісов, Тоқтар Әубәкіров және тағы да басқа ақын жазушылардың суреттері бар. Сурет жанрының өз бірнеше түрге бөлінеді ғой. Оның ішінде этюд дейді, портрет дейді, фоторепортаж деген сияқты, фотоайтайт деген сияқты. Соның ішінде Сайлау мына этюдке жақын болады. Оның қырағылығы, оның тапқырлығы кез келген жерден біздің көзімізге, көңілімізге ілінбейтін жерден бір жақсы дүниені іліп әкетеді. Шара аясында фотокөрмеге фотожурналистің жарты ғасыр бойы түсірген еңбектерінен жалпы саны 70 фото іріктеліп қойылған. Барлығы да ақ пен қара түсте. Оның өзіндік сыры бар. Қара түсті суреттердің ғұмыры ұзақ болады, ал түрлі түсті суреттердің өмірі 20-25 жыл ғана. Одан кейін қағазының өзі ғана қалады деген екен автор. Сәкендей қазақ әдебиетінің өкілдерін түсірген фототілші жоқ. Ең көп түсірген, ең бәрін шегелеп, барлығын дайындап, іздеп, зерттеп түсіріп кеткеніміз Сайлау Пернебаев. Сондықтан біз Сайлау Пернебаев ағамызды үнемі есімізді сақтап жүрміз керек, ұмытпауымыз керек. Сайлау Пернебаев қазақтың ұлы тұлғаларының тұтас бір галереясын жасаған фототілші. Бұл күнде тарихты суретпен жазған фототілшінің еңбегі өлшеусіз. Қала күнін мерекелеу аясында Нұрғиса Тілендиев атындағы Отырар сазы академиялық фольклорлық этнографиялық оркестрі және iFly этноэлектронды тобының концерті өтті. Сахнада оркестрдің сүйемелдеуімен Ксения Сухамазова, Жәмиля Серкебаева, Гауһар Жұмағұловалар өнер көрсетті. Отырар сазы академиялық фольклорлық этнографиялық оркестрінің бас дирижері әрі көркемдік жетекшісі Дзин Зухра Тілендиева. Концертке екі ай дайындалдық. Әрдайым үлкен жауапкершілікпен дайындаламыз. Ауқымды концерттерде әр детальға мән береміз. Ал бұл біздің ұжым үшін өте жиі кездесетін құбылыс. Үлкен концерт ең алдымен үлкен жауапкершілік. Алдымызда қысқа уақыттың ішінде бәрін мінсіз жасау керек деген тапсырма тұрды. Бәрін жоғары деңгейде жасағымыз келеді. Концерттік бағдарламада бір бала, Құсни Қорлан, Құстар әні сияқты халық сүйіп тыңдайтын әндер шырқалды. Бұл жолы ұжымдар мен солистер жаңа бағдарламалармен өнер көрсетті. Жас ұландар әні және куәбол әндері жаңа электронды аранжировкада орындалды. Бүгінгі жоба өте қызықты. Мен бұл жобада солист ретінде, қонақ ретінде өнер көрсетіп келе жатқаныма біраз уақыт болды. Әр жыл сайын бұл шараға жаңашылдыға келуге тырысамыз. Концерттің негізгі идеясы қазақ музыкасын, халық әнін, дәстүрлі әнді, күйді, термені, бір сөзбен айтқанда ұлттық әуенді заманауи тұрғыда шырқап шығу. Естеріңізге сала кетейік. Отырар сазы және iFly тобы халық әндерінің бағдарламасын алғаш рет Экспо 2017 көрмесінде орындады. Топ 6 жылдан бері халық әндерін заманауи бағытта шырқап келеді. Алматы қаласында ЮНЕСКО қолдауымен мәдениеттерді жақындастыру орталығында халықаралық ұлы дала аманаты жобасының алғашқы таныстырылымы өтті. Жобаның авторы Қазақстан суретшілер одағының мүшесі мәдениет қайраткері Болат Құсайынұлы Хамзит. Жобаның басты мақсаты түркітілдес халықтардың ұлттық дәстүрлерін дәріптеу. Автордың айтуынша жоба Астана және Алматы қалаларында жүзеге асуға тиіс. Конференция еркін дискуссия форматында өтті. Жоба таныстырылымында автордың әр туындысы қызу талқыға түсті.
Бұл жобада қарастылған дүниенің бәрі мына ежелгі түркі халықтарының қара шаңырағы, қазақ халқы, қазақ жері, қазақ елі осы жерімізге керемет бір жобаға сәйкес көп функциялы, терең мағыналы орталық салу. Біз қазақ халқы өзіміздің тарихымызға үңілмесек, ол тарихты ұмытпай басқа елдерге дәріптесек, біз одан ары болашағымыз жарқындай түсетіні сөзсіз. Қазақ балетінің аңызы Болат Аюхановтың туғанына 85 жыл толуына орай «Менің балетім» атты көрме ашылды. Мәдени шара балетмейстерді еске алумен басталып, жастар би театрының бишілері кезінде Болат Ғазизұлы қойған балетті сахналады. Айтулы шараға Болат Аюхановтың жары Райхан Оңғарова да қатысты. Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музейінің негізгі қызметі бұл осындай тарихи тұлғалардың мұраларын орталық музейдің қорына жинақтау. Себебі бүгінгі біздің осы тарихымызды жасайтын да оны болашақ ұрпаққа жеткізетінде осындай ұлы тұлғаларымыз, соның бірі де бірегейі бүгін балет өнерінің королі десек болады. Болат Аюхановқа арналған іс-шара өткізіліп жатыр. Бұндағы негізгі мақсат осы көрмені ұйымдастыру арқылы музей көрермендеріне Болат Ғазизұлын насихаттау болса, сонымен қатар екінші негізгі мақсатымыз осы шарадан кейін ағамыздың ұстап тұтынған бұйымдарының жеке құжаттарын, басқа да материалдарын орталық музей қорына қабылдау. Көрмеде Болат Аюхановтың өмірінен сыр шертетін әр жылдардағы фотосуреттері, жеке заттары, марапаттары және ғылыми еңбектері де қойылған. Бишінің түрлі қойылымдарда киген сахналық костюмдері де көрерменнің назарына ұсынылды. Олардың қатарында ұстазы балет артисі Александр Селезневқа тиесілі болған кейіннен Болат Аюхановқа сыйға берген сахналық костюмі де бар. Мен тағдырыма ризамын, осындай талантты жанмен таныстырғанына бақыттымын. Балет аңызының алғашында оқушысы болдым, кейін серіктес болдық, бірге өнер де көрсеттік. Уақыт өте келе досты әттесте болдық. Ол кісі мені біраз нәрсеге үйретті. Ең бірінші әрине менің орындаушылық шеберлігімді шыңдады. Кейін ол салған ізбен ұстаз да балет жетекшісі де болдым. Биыл мне 85 жасқа келіп атқан юбилейінде осы көрмені ұйымдастырып жатыр, соған қуаныштымыз. Ал енді мен өзі шәкірті ретінде, отбасылық достарының бір ретінде, жай көрермен ретінде, менің бір жүрегім ауыратын дүние Болат Ғазизұлының театры аты болған мен заты жоқ. Театрдың аты бар, Болат Аюхановтың театры бар, бірақ ол театр қай жерде десеңіз, ол театр бала бақшаның залында, арендада. Сондықтан да соған бүкіл шәкірттерінің жүрегі ауырады. Болат Ғазизұлы алғаш еңбек жолын 1957 жылы Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрында балет артисі болып бастап, 2003 жылы Алматының жас балетін құрып, өмірінің соңына дейін басқарды. Ол құрған ансамбль бірнеше мәрте жоғары марапатқа ие болған. Қазақстан композиторларының музыкасына 30-дан астам театр қойылымын қойған. 26 қыркүйек Қазақстан Республикасы ұлттық кітапханасында кеңестік репрессия жылдары қудалау мен тергеу, алдау мен арбау, өмірінде адамдық, аналық, тұрмыстық ар-ождан таптауының машақатын бір кісідей тартқан халқымыздың асқақ рухты қызы Фатима Ғабитованың басынан кешкен ауыр тағдыры туралы «Өртеңде өнген гүл» атты кітабының толықтырылған жаңа нұсқасының тұсаукесері өтті. Бұл кітап негізінен тікелей сол Фатима Ғабитова анамыздың өміріне арналады. Ол кісінің өмірі қазақ тарихының бір қиын кездерімен тұспасы келді. Әлірек айтатын болсақ, 1916 жылғы ұлт азаттық қозғалыс, 18-20 жылғы азаматтық соғыс,
оның аржағындағы 21-ші, 32-ші жылдағы ашаршылық қазақ халқы үшін бір қиын кезеңдері. Фатима Ғабитованың туғанына биыл 120 жыл толуына орай, Атамұра баспасы бұл басылымды сыр сұхбаттар мен Қазақстан Республикасы орталық мемлекеттік мұрағат материалдарынан алынған жаңа суреттермен толықтырып, қайта басып арнайы шығарды. Фатима Ғабитованың өмірбаяндық естеліктері шын мәнінде 1930 жылдардағы қазақ зиялыларының көрген зорлық-зомбылықтардың құжаттық деректі дәлелі болып табылады. Фатима Зайналақызы Ғабитова 8 қырлы бір сырлы адам болған, оқысы ақын болған, оқысы жазушы болған, оқысы әдемі жар аяулы ана болған. Мысалы, оқысының ақындығын осы кітапта бейімбеттен айтысынан көрулеріңізге болады. Жазушылық қырын күнделіктерінен оқуыңызға болады. Кітап 3000 данамен шығарылған, жақын арада Қазақстанның барлық облыс орталықтарына сатылымға шығаруды, ал Әуезовпен байланысты мекемелерде тегін тарату жоспарланып отыр. Қазақстан Республикасының ұлттық кітапханасында жазушы, драматург, Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, Островский атындағы бүкілодақтық әдеби сыйлықтың лауреаты Оралхайм Бөкейдің 80 жылдық мерейтойы аясында Өр Алтайдың асқақ жыршысы атты конференция өтті. Шараның мақсаты Оралхан Бөкейді өскелең ұрпаққа дәріптеу, жазушының шығармашылығын жастарға насихаттау. Биыл өздеріңізге белгілі, Оралхан Бөкей ағамызды 80 жылын атап өтіп отырмыз. Осы Қазақстан аумағы бойынша биыл 25 тамызда Катонқарағайда үлкен аламан бәйге өтті. Ең үлкен бір жаңалық Шыңғыстай ауылында Оралхан Бөкей ағамыздың мұражай үйі музейі ашылды. Ішін жаңағыдай ремонттап, Оралхан ағамыздың музейін ашып қойдық. Оның алдында Оралхан ағамыздың бюсті тұр. Іс-шарада көрме ұйымдастырылған. Көрмеге Катонқарағай суретшілерінің суреттері және Қазақстан Республикасының ұлттық кітапханасының қорынан жазушы Оралхан Бөкейдің өмірі мен шығармашылығына арналған кітаптар, газеттер қойылған. Конференцияға еліміздің мәдениет және қоғам қайраткерлері, зиялы қауым өкілдері және Оралхан Бөкейдің жиені қатысты. Жиында жазушының шығармалары талқыланып, естеліктер айтылды. Мезгілсіз кетсе де өзінің биігіне шығып кетті. Артқа өсіп келе жатқан баладар сол биіктен көрінсе, одан да асып түссе деп ойлаймын. Біз енді бір Катонқарағай деген бір кезде, мен оқуға түскен кезде 61-де. Қайдан келдің дедің Катонқарағай, ондай жер бар ма деп сұрайтын. Қазір енді Катонқарағай десек, сол Оралханның арқасында бүкіл дүниені біледі десем, артық емес шығар. Қаламгердің барлық туындылары қайырымдылық пен зұлымдық, күш пен қайрат, шынайылық және адамды рухани құндылықтар туралы ойлауға бағытталған. Оралханның ой дүниесі, фантазиясы, жазушылық қиялы ол шеңберге сыймады. Сол кеңес дәуірінің өзінде де ол адамның өмірінің өткінші екенін, адамның өмірге күліп келіп жылап кететінін айтты. Мысалы, Тұманбай Молдағалиевтің өлеңі бар ғой. Адамдар күліп кетіп өмірге кетерінде жылайдан май қалады деген ән шығарған Тұрғыш сәтінде. Сол сияқты ол кетерінде ғана емес, өмірде де жылайтынын жырлады. Оралхан Бөкей қазақ әдебиетіне өзіндік соқпағы мен өрнек айшығымен қалың оқырманды баурап алған бірден бір жазушы. Өткен жылдың күзінде номері 37 қойылымымен Шам театры тұсауын кескен болатын. Кино және театр актерлерінен құралған жас театр 2-ші маусымын Иран конференциясы атты спектакльмен ашты. Театрдың негізін қалаушы Еркебұлан Дайыров және Асан Мәжит. Режиссері әрі көркемдік жетекшісі Фархат Молдағали. Жаңаша көзқарас Шам театрының өзі жаңа драматургияларға бұрын қойылмаған дүниелерді көрерменге ұсыну бұл Шам театрының басты мақсат міндеті. Шам театрының көрермені қалыптасып келе жатыр, өзінің көрермендері бар. Иран конференциясы пьесасының авторы Иван Вырыбаев. Қойылымда әлемде болып жатқан, шешімін табу күннен күнге күрделеніп бара жатқан конфликттердің себебі мен салдары жайлы айтылады. Бұл конференцияда саяси мәселелер емес, адамның рухани құндылықтары, адамның бостандығы, Құдайға сену, білім, ғылым, бақыт жайлы пікірлер айтылады. Әрине, бұнда өте драматургиясы маған ұнады, себебі әр көрермен өзіне ойланатындай бір жақсы, терең бір ой деп ойлаймын. Сол және де мен үшін қазақ сахнасына келгеніме көп болған жоқ. Сол үшін маған да өзіме үлкен жұмыс болды.
кешіріңіздер. Бақытты екенімізді бір-бірімізге айттық. Никас. Никас, кешір. Бірақ ол кеш маған бұрынғыдай керемет болып көрінген жоқ. Әрбір ойнаған рөлде кейіпкер болады, және біздің өзіміздің азаматтық позициямыз болады. Сол тараптан келген кезде бұл бүгінгі біздің қоғамда өте актуалды дүние деп есеп қаламын. Өйткені өздеріңіз естігенде осы 8 адамның аузынан шыққан әртүрлі пікір бүгінгі қоғамда, жалпы әлемде бар тенденция. Сондықтан оның ішінен қандай өзекті ойды қабылдау керек деген бұл көрерменнің еншісінде қалатын дүние. Әлем дегеніміз ең алдымен құдай бар әлем. Алла. Ирандық адамдардың өз-өзін ұстауын, өмір сүру салтын түсіну үшін алдымен құдай бар әлемді түсініп алуымыз қажет. Жалпы бұл спектакль туралы айта кететін болсақ, бұл жерде ең алғаш өзінің актерлік құрамымен баурап алды, және де бұл жерде конференция болғаннан кейін көбінесе жаңағы монолог сияқты тематикалар өте басым болды, және де актерлардың паузалары және олардың сөздері, мысалы микрофонның өзі көптеген көмегін тигізді. Яғни біз олардың эмоцияларын, кішкентай мимикаларының өзін жақын отырғаннан кейін көре алдық, ол бір плюс. Және де микрофон болғаннан кейін олардың тебіреністерін, сондай люф паузаларын барлығын толықтай сезіне алдық. Мен нағыз махаббаттың қандай болатын 14 жасымда көрдім. 14-мде мен өзімнің сүйіктімді кезіктірдім. Мен өзімді сүйіктімді кезіккен күннен бастап, сол бір секундтан бастап, ендігі әр өзімнің жоқ екенімді түсіндім. Қатты қорықтым. Биыл еліміз Мәшһүр Жүсіп Көпейұлының 165 жылдық мерейтойын кеңінен атап өтіп жатыр. Елордадағы Ұлттық академиялық кітапханада Мәшһүр Жүсіптің «Тылсым әлемі» атты кітаптың тұсаукесері өтті. Тың туындының авторы Мәшһүр Жүсіптің шөбересі Абай Шарапиев. Автор тереңіне үңілсеңіз тұңғиықтай болған тұлға жайлы тың деректерді келтірген. Мен осы кітапты бабамызды көрген, қасында бірге болған, нақты батасын алып, бұл дүниеге өмірге келген көптеген ақсақалдардың жағы естеліктерін ақырын жинап, 2000 жылдан бастап қағазға түртіп жүрдім. Соны міне қазір жинақтап, осы шығарып кітап қып жарыққа шығарып отырмын. Кітап таныстырылымынан кейін зиялы қауым Мәшһүр Жүсіп мұраларын талдау, насихаттау бойынша мәжіліс құрды. Өйткені Мәшһүр Жүсіп қазақ әдебиетінің негізін қалаушылардың бірі. Ақын әрі небір жауһар мұраларды жеткізген фольклоршы. Рухани заңғар биікке көтерілген тұлға. Бүгінгі жастар Мәшһүр Жүсіп шығармашылығына аса қызығушылық танытып отыр. Бұл бүгінгі қоғамға, бүгінгі оқырманға ғана емес, болашақ жастарға да үлкен ой беретін идеясы бар, философиясы бар еңбек. Болашақта осы зерттеулер, Абай Шарапиевтің кітабына негіз болған тың деректер, түрлі жаңалықтар менің ойымша тек қазақ елінің ақпарат кеңістігінде, қазақ елінің рухани кеңістігінде ғана емес, бүкіл әлемге таралып, Мәшһүр Жүсіпті жаңадан тануға, жаңадан зерттеуге негіз болады деген ойдамын. Мәшһүр Жүсіптің «Тылсым әлемі» кітабындағы деректерді жинауға автор 23 жылын жұмсаған. Қазіргі заманда ұлттық бірегейлікті қалай сақтаймыз? Осындай атаумен Қазақстан Республикасы Ұлттық академиялық кітапханасында қазақ ғалымдары бас қосқан халықаралық ғылыми тәжірибелік жиын өтті. Мұрат Мұхтарұлы Әуезовтің 80 жылдығы аясында өткен шарада ұлттық болмысты сақтаудың өзекті мәселелері қозғалды. Бүгінде материалдық құндылық тозып, рухани құндылықтар озатын дәуір туып келеді. Қазақ үшін қазір төл мәдениетін сақтау аса маңызды, деді жиналған қауыммен тікелей байланысқа шыққан, тамырын терең тартқан тарихымыз бен әдебиетімізді, өнер мен мәдениетімізді зор талғаммен зерттеген мәдениеттанушы ғалым Мұрат Әуезов. Бізде мәдениеттанушы философ болғандықтан Мұрат Мұхтаров жалпы ұлттық бірегейлікке, қазіргі қазақ қандай болу керек, оның негізі қайда деген уақытта бұның анау жаңағы тарихы, көне тарихқа түркі заманынан бастап бүгінгі күнге дейінгі дәстүр міндетті түрде жалғасу керек. Яғни тұран идеясы, түркішілдік идеясы, қазақтың сол бір өзінің
қалыптасқан құндылықтарын бүгінгі күні жаңартып, қайтадан өзіне қайтару, солны дамыту алдында жаңа мақсатын қойып отыр. Дүниедегі көптеген мынау өзгерістер, саяси өзгерістер, тағы да экономикалық жаһандану осының барлығы да біздің қоғамға, қазақ халқына, түркі халықтарының алдына үлкен мәселе қойып отыр. Осы мәселелерді біз біріккенде шешеміз. Концерт «Степные мотивы» в Тбилиси состоялся в рамках гастролей «Астана-Опера» на сцене грузинского театра имени Шота Руставели. В репертуар концерта вошли мировые музыкальные шедевры и лучшие произведения казахстанских авторов. Концерт «Мыздың» программа «Астанда». В программе нашего концерта произведения казахских, европейских и русских композиторов. И, конечно, мы готовы познакомить грузинский народ с нашей национальной музыкой и инструментом дамбой. В репертуаре у нас отрывки из оперы «Биржан Сара» Мухана Тлеубаева, «Каватина Сергей» из оперы «Айсулу» Садыка Мухамеджанова. Затем мы будем исполнять симфонию «Туганджер», написанную Тюлегином Мухамеджановым, специально для домбры и симфонического оркестра. Концерт стал первым гастрольным выступлением в 11-м театральном сезоне. Впереди артистов и музыкантов театра ждут новые встречи с отечественными и зарубежными поклонниками классического искусства.